Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер, назарларыңызда мезгіл хабардың кезекті шығарылымы және сіздермен бүгін мен Ермек Келберген. Бүгін біз Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы жайында әңгіме өрбітеміз. Дәлірек айтсақ, осы академияға оқуға түсу үшін қандай талаптар бар, кімдер оқуға түсе алады, оқу барысында қандай жағдайлар жасалған деген сияқты сұрақтарға жауап іздейміз. Ал бүгін бізге байланысқа шығатын спикеріміз осы Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының вице-ректоры Әлтайыр Ахметов мырза. Армысыз, Әлтайыр Амангелдіұлы. Енді алғашқы сұрағымыз осы, сіздердің академияларыңызға түсу үшін мемлекеттік қызметшілерге қандай талаптар қойылады? Академияға бүгін түсу үшін тек қана екі талап қойылады. Ол біріншіден стаж өтілі, мемлекеттік қызмет стаж өтілі, және екінші ол ағылшын тілінің деңгейі. Ағылшын тілінің деңгейі қазіргі таңда өте төмен деңгейде, ол жаңағы талапты үміткер асып өтсе түсті деген сөз деп айтуға болады. Екінші стаж өтілі ол да бағдарламаға байланысты болып тұр. Кейбір бағдарламаларда 1-2 жыл талап етіледі, кейбір бағдарламаларда ең кемінде 5 жыл, оның ішінде 1 жыл жоғарғы лауазымдарда болу керек, басшы лауазымдарда. Олардың бағдарламаларының айырмашылығы сол жаңа талаптардан көрінеді. Мысалы, екіншісін айтып отқан бағдарлама, мысалға Master of Public Management деген бағдарлама бойынша, ол болашақ басшыларды дайындайтын бағдарлама. Жақсы, рахмет. Ал енді бүгінгі біздің сұхбатымызды көріп отқан болар, жалпы осыған дейінгі мемлекеттік басқару академиясына түсуге ниеттеніп жүрген азаматтар қандай қадамдар жасау керек сіздердің академияларыңызға түсу үшін? Академияға түсетін үміткерлер біріншіден 5 құжаттан тұратын пакет дайындау керек. Сол құжаттарды қазіргі таңда электронкамен болса да болатын, я немесе наручно әкеліп беруге болады. Сонымен қатар үміткер екі эссе жазады. Біреу мотивациялық эссе, ол жаңағы өзінің неге оқысы келетінін, ол оған не беретінін, ол ертең қалай мемлекетке қайтаратынын, сол өзінің ойларын, ой пікірлерін жазып беру керек болады. Екінші мәселе, екіншісі ол мамандық бойынша тақырыптар біздің сайтымызда ілулі тұр. Бағдарламаға байланысты ол сол тақырыпқа жазып өзінің ойларын, пікірлерін шығару керек болады. Одан кейін келесі қадам ол ағылшын тесті. Ағылшын бізде құжат қабылдау мерзімі 1 наурыздан басталды. Ол 13 шілдеде бітеді. Оған дейін біз аптес деген британдық советтің тестіне біз тіркеп бере аламыз. 17-18 шілдесінде бізде аптес тестін өзі өткізіледі. Назарбаев университетінің базасында британдық советтің қызметкерлерімен өткізіледі. Сосын біздер нәтиже алғаннан кейін 30 шілдеден бастап 4 тамызға дейін жаңағы сұхбаттасуды ұйымдастыратын боламыз. Нәтижесінде 11 тамызда біздің жоспарымыз бойынша қабылдау шешімі болады. 11 тамызда үміткерлер академияға түсетін болады. Жаңа жоғарыда еңбек өтілі туралы айттыңыз ғой, яғни мемлекеттік қызметші өзі қалыптасқан, жұмыс істеп жүретін тұрақты табысы бар азаматтар мен азаматшалар. Яғни сіздердің оқуға түскендеріңізде осы табыс мәселесі, астанада тұру мәселесі бар ғой тағы да. Яғни академияға түскен мамандарға академия тарапынан қандай жағдайлар жасалған? Академияға түсу тиімділігі мәселелеріне қатысты болып тұр. Сұрағымыз ол біріншіден академияға түсудің тиімділігі ол біздер мемлекеттік қызметкерлерге стипендия төлейміз. Стипендияның өзінің жағы жұмыс істеп жатқан төлем ақысының көлемінде төленетін болады. Екіншіден басқа өңірлерден келген азаматтарға біздер жатақхана қарастыратын боламыз.
жатақханада бір орын. Үшіншіден, жаңағы мемлекеттік қызметкердің өзінің жұмыс орнын сақталатын болады. Ол оқуын бітіргеннен кейін мемлекеттік қызметке қайтып келетін болады. Осы жерде айта кететін мәселе, жаңа дұрыс сұрақ қойылды. Отработка деген бар, өтіл мерзімі. Мысалға, заңнама бойынша қазір мемлекеттік қызметкер оқып шыққаннан кейін мемлекеттік қызметте жалпы 3 жыл, ең кемінде 3 жыл жұмыс істеу керек болады. Оның ішінде ең кемінде 1 жыл сол оқуға жіберген мемлекеттік мекемеде жұмыс істеп шығу керек болады. Иә, рахмет. Қазір біз білеміз, мемлекеттік органдардың ішінде ең алғашқы конкурс ұйымдастырылады, яғни жоғары лауазымға қызметке ауысу үшін, яғни академияда оқымай-ақ мансаптық өсуге болады. Осы ретте сіздердің академияларыңызда оқыған мамандарға қандай артықшылықтар бұл жалпы мемлекеттік қызметшіге не береді болашақта? Бұрын заңнамада осындай міндет болған, жаңа мемлекеттік қызметші академиядан оқып шыққасын міндет түрде лауазым жоғарылатуы керек болатын болған, бірақ қазір таңда біз оны заңнамадан алып тастадық. Біздің логикамыз бойынша мемлекеттік қызметкер осы академияда алған білімін, тәжірибесін, көзқарасын, пікірін бәрін деңгейін жоғарылатқаннан кейін өзінің жұмысын басқа деңгейде, жаңа деңгейде көрсететін болады. Ол әрине міндет түрде өзінің басшылары көріп, арғай осы тиімді мемлекеттік қызметкерді дамытатын болады. Жалпы лауазым жағынан да. Біреуді оқыту үшін өзіңде білімді болу керексіз ғой. Осы ретте академия тарапында қандай ұстаздары бар, қандай оқытушылары бар, жалпы мемлекеттік қызметшілерді, академияға оқуға түскендерді кімдер оқытады, кімдер білім береді? Рахмет сұрағыңызға. Ол қазіргі таңда академияда біз ерекше статус болғандықтан қазіргі таңда ең мықты мұғалімдер, профессорлар тартып отырмыз. Олардың ішінде біздерде шетелдік мұғалімдер бар. Ағылшын тілінде беретін мықты-мықты профессорлар бар. Осыған қатар біздің жаңағы партнер мекемелеріміз, шетелдік оқу орындары, олардың мұғалімдері келіп бізге оқытады, яғни немесе біздер өзіміздің оқытушыларымызды шетелдік вуздарға жіберіп оқуға жібереміз. Сондықтан сұрағыңыз түсінікті, ол әрине сапа. Сапаны біз күн сайын жоғарылатуға тырысып жүрміз. Осыған қоса, мысалы, біздер дамыту күндері деген күн ойлап шығардық. Ол дамыту күндері бойынша адам біздер сырттан басқа мықты тренерлерді, қоғам өкілдерін, мемлекеттік органдардың басшыларын, тағы басқа мықты тәжірибемен алмаса алатын белсенді кісілерді шақырып, магистранттармен кездестіреміз. Сол осының өзі менің ойымша қосымша үлкен үлес білімдеріне, көзқарастарына үлес береді. Сондықтан академияға түсуге шақырамын, яғни немесе болашақта жалпы академияда болмаса да басқа оқу орындарында оқуға шақырамын. Жақсы, рахмет. Сізге бүгін бізбен байланысқа шығып, біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңізге алғыс білдіреміз. Алдағы жұмысыңызға табыс тіледік. Ал құрметті телекөрермендер, бүгін біз сіздерге мемлекеттік басқару академиясына қалай оқуға түсуге болатындығы жайында және де қандай мүмкіндіктері бар екендігі туралы мағлұмат бердік деген ойдамын. Осы жерден бағдарламамызды тәмамдаймыз. Аман сау болыңыздар. We'll be right back.